армысыздар, жет-жет арнасының көрермендері, эфирде түрлен гүлден туған қалам таразматты мерекелік хабар. Я бүгін мереке, бүгін қала күні. Ал шахарымыздың туған күніне орай 20 нысан тарту етіледі деген жаңалық естеріңізде болар. Ендеше экранға жақында отырыңыздар. Біздің арнаның тілшілері сол 20-ға жуық нысан мен атаулы күнде өткен даңғаза думан жайлы жеке-жеке сәлден соң тоқталып өтеді. Древний Тарас отмечает свой очередной день рождения. В этом году для города он особенный. Около 20 новых объектов открылось в областном центре. Все они значительно украсили его облик и доставили немало радости и удобства горожанам. Мы сегодня расскажем о всех этих объектах и о том, как тарасцы отметили день своего любимого города. Оставайтесь с нами. 1961 жылы Жамбыл Шабаев атындағы алаңға қойылған ескерткіш бүгін облыс әкімдігінің қақ ортасынан орын алды. Әрі Жамбыл ескерткіші орнын енді тапқандай, мұны бүгінгі салтанатты шараға қатысушылар да растап отыр. Енді айтыста талай тамсандырған өр ақын осы жерде мемындалап тұрмақ. Тарих пен дастанға, шежіре мен аңызға толы, тоғыз жолдың торабын тоғыстырған, кейіл Тараз өлкесінен талай дарын иелері шыққан, солардың бірі де бірегейі Жамбыл Шабаев. Облыстың өз атауын алған жыралыбының мүсіні енді шаһардың ең бір маңызды, көрнекті жерінен бой көтеріп отыр. Яғни тау тұлғаның мүсіні Төле би даңғылынан Абай көшесіне көшірілді. Әсе шетелдіктер мен қала қонақтарының жиі бас сұғатын, немесе тамашалайтын нысанына айналатыны сөзсіз. Ал қоғам қайраткерлері Ленинградтық өренімде бұран салған Жамбыл ескерткіші бас ғимараттың алдына орнатылған түбегейлі қолдап отыр. Қазақстанның өмірі мен өнері мен төрткіл дүниені танытқан Жамбыл рухының жаршысы Жамбыл мүсінінің жаңа қонысы құтты болсын. Бабамыздың рухы ұрпағын желеп жебеп қолдап қорғап жүрсін. Тәуелсіздігіміздің тұғыры берік, еңсесі биік, өмірі ұзақ болсын деп тілейік. Қазаққа ортақ ақынның еңселі ескерткіші әдемі әсер сыйлап қана қоймай, өңірдің әдебиеті мен өнегелі өткенінен сыр шертетіні анық. Сондықтан Жамбыл ескерткіші облыс әкімдігінің алдынан орын алуы жөн деп танылыпты. Ал өңірдің орталығынан орын алған ескерткішті ашу құрметі Жандар Кәрібайұлы мен Әлібек Әмзеұлына бұйырды. Олар Жамбыл Жабаевтың ақындық өнердің қазанында қайнағанын, ежелгі ауыз әдебиетімен сусындағанын айтып, бұл бір ғибратты іс болғанын жеткізді. Жамбыл 20-ші ғасырдың өмірі деген атаққа ие болған. Оны қазақ айтқан жоқ, оны бұрынғы ысырдың халқы айтқан жоқ. Европаның қалың ортасынан Стальский айтты. Ендіше бұл әлемдік мойындау болады. Бүгін сіздердің араларыңызға жаңа қонысқа ие болып, көшпенді халықтың ұрпағымыз ғой, Жамбыл атамыз келіп отыр. Ендіше тұғыры құтты болсын деп тілейік. Аталмыш өнер туындысынан бөлек осы маңда және орталық алаңда түрлі түсті саз дәуен ырғағымен ойнайтын төрт субұрқақ пайдалануға берілді. Отныне жамбылцев и гостей областного центра, прибывающих в город на железнодорожном транспорте, будет встречать вот такая стела – Древний Тарас. Ее торжественно открыли сегодня в честь Дня города. Высота ее составляет 9 метров. Разделена она на 4 части, в каждой из которых указаны бывшие названия нашего города – Талас, Аулията, Жамбыл и Тарас. Стела выполнена из гранита и травертина. Отмечены здесь и национальные ценности – Кобес, Домбра, Дауд, Балбалтас. В торжественной церемонии открытия приняли участие победители проекта «100 новых лиц» и ветераны железной дороги Жамбылского региона. Сегодня в день празднования города, вот открытие стелы Тарас, это очень нас радует. Радует не только нас, железнодорожников, естественно, радует все население города, и не только города, всего населения области и даже наших гостей. Я думаю, что эта стела будет олицетворением строительства железной дороги на нашем участке. К дню города торжественно открыли и аллею железнодорожного вокзала, где установили 20 светильников, скамей, урн. Одним словом, после реконструкции сквер напротив ЖД вокзала не узнать. Молодые архитекторы Тараза постарались на славу. Реконструкция осуществлена в рамках проекта «Туған жерге тағзым» за счет собственных средств местных предпринимателей. Всех поздравляем с праздником. Самое главное, чтобы наш Тарас цвел, расцветал, и все были живы, счастливы и довольны. Мы сегодня вообще намерены все мероприятия, которые сегодня в городе открываются, все посетить. Дорогие тарасцы, спасибо.
праздником. Всего самого хорошего, удачи, здоровья, благополучия. Нам очень понравилось это мероприятие. Каждым годом преображается наш город. Аз ғана уақыт ішінде бұл саябақта адам танымастай өзгеріп жаңаша сипат алды. Бүгінгі қала күні мерекесі қарсаңында халық қаһарманы Қайрат Рысқұлбеков атындағы саябақ ел игілігіне берілді. Бір туар перзенттің рухымен қайта қауышқан көпшілік саябаққа көптеп жиналды. Жамбыл жұртшылығы батырдың рухына тағзым етіп, қаһарманның қайта жаңғыртылған ескерткішіне гүл шоқтарын қойды. Жиын барысында жазушы Жамбыл облысының құрметті азаматы Ең Әлімжан, патриоттық қозғалыс Желтоқсан Ақиқаты республикалық қоғамдық бірлестігінің мүшесі Мұрат Пердалиев және Қайрат Рысқұлбековтың әпкесі Гүлнар Рысқұлбекова сөз сөйлеп, қайраттай қайратты ердің өмір жолындағы ерлік сәттеріне тоқталды. Қайрат қолына қару алған жоқ. Ол кеудесін оққа тосса, ол оққа тосылады деп ойлаған жоқ. Ол тек қана отарлық, тоталитарлық режимге өзінің соның шешімдеріне келіспейтіндігін білдіргісі келді. Бұған күндегі тарту жалғасуда. Көріп тұрғандарыңыздай саябақ саны түгелімен өзгерді. Қайсар рухты Қайрат Рысқұлбеков саябағына, халық қаһарманына арналған ескерткіш, желтоқсандықтарға арналған орталық, тәуелсіздік ұшқыны аллеясы, қайта жаңғырудан өткен ардагерлер үйі, ғибрат орталығы, шахмат, балалар және спорт алаңшалары орналасқан. 1986 жылы желтоқсан оқиғасы қазақтың басын біріктіріп, бір жұдырыққа жұмылдырған бақытты да қайғылы күн еді. Желтоқсан жаңғырығы көзден де, көңілден де кеткен емес. Бүкіл халық шешім қабылдап, халықтың арнамысын таразыға салынған сын сағатта дүлей күшке қаймықпай қарсы шыққан жастардың ерен еңбегі ұрпақтан ұрпаққа үлгі. Қаймана қазақ заңы үшін қарусыз шықты алаңға, алыстан да әскер алып келеді. Тауықты табанда, сұрсан даусын жетпейтін, кез болдық мынау заманға. Шаринизм еді ғой, бәріне себеп жалғанда. 21-де жасым бар, қасқалдақтай қаным бар, бозторғайдай жаным бар, алам десең алыңдар, қайрат деген атым бар, қазақ деген затым бар, еркек тоқты құрбандық, атам десең атыңдар. Мен етермін, етермін, мен келмеске кетермін. Қош аман бол артымда, ағайын туыс азамат. Артымда қалған атанам, ел жұртым саған, аманат. Қоңырды мені, қоңырды сені. Қайрат Рысқұлбеков ескерткішінің ашылу салтанатынан соң қонақтар саябақ ішінен ашылған Желтоқсан 86 орталығында болды. Мұнда Желтоқсан оқиғасында жазықсыз қаза тапқан Қайрат Рысқұлбеков, Ербол Спатаев, Ләззат Асанова, Сабира Мұхамеджанова сынды боздақтардың суфото суреттері қойылған. Халық қаһарманының заттай деректері де осы орталықтан орын тапқан. Батырдың туған бауыры осы атқарылған жұмыстарға ризашылығын білдірді. Жамбыл облысының басшысына ризашылығымызды білдіреміз. Мынандай мұражай ашып, мынандай ескерткіштер қойып жаңартып отқанына көңіліміз толып жатыр, алғысымыз шексіз. Әрбір қайрат, қазақ жастары қайраттай болсын деп айтқым келеді. Енді аққа құлай жақтап түрмеде барған сайын айтатын бізге, анашым, әкешім ақталамын мен, әлде осы ақталамын мен, ешқандай да кінәм жоқ. Мен бір қазақтың қыздарының шашынан сүйреген кезде мен бұл жерде тұра алмадым. Сотта да айттық, соңғы сөзін де айтып атты. Мен сол қазақтың қыздары үшін мен соттасыңдар, соттай беріңдер. Қайта-қайта соттасыңдарды, мен осы сөзімнен таймаймын деп. Тараз қаласы күніне орай тәуелсіздік ұшқыны стелласы да ашылды. Тәуелсіздік ұшқыны алауының ені 4-4 метрді, биіктігі 4-6 метрді құрайды. Ондағы алау оты жалындаған жастардың тәуелсіздікке деген ұмытылмас ерік жігерін білдіреді. Бүгінгі мынау мереке іс-шарамыз өзі қазақтың тәуелсіздік алғанына, қазақ тіліміздің алды болып жүріп жатқанына өте қуанышты болып басымыз бірігіп жатыр. Қазіргі кезде бізде 180 адам болды 90-ға қатысқан, әр облыстан, әр ауданнан келіп жатыр. Мына бүгін ашылып атқан біздің 90 ұшқыны атты 90-86-ға арналған ескерткішіміз ашылып, өте бір керемет жағдай болып жатыр. Музейіміз мына Қайрат Рысқұлбековтың үшінші рет жаңғыртылып отқан ескерткіші құтты болсын. Бұл енді бізге керемет дейтініз кешегі сол Қайраттың құрбы құрдастары бізде сол кезде 20 жастағы студенттер едіміз. Оның ішінде біз болдық.
сенде кірпіш түне, Абайдың сөзі сенде бір кірпіш түнеге кетің дапты барғалар. Сол кездегі елім үшін, отан үшін отқа түсізден күймейсін. Дегенде міне сол кезде, сол 90-дар бір болып шыққанбыз. Қайрат Рысқұлбеков атындағы саябақта ашылған келесі бір нысан ғибрат орталығы. Аумағы 240 шаршы метрді құрайтын орталықта саябаққа демалуға келген қала тұрғындары мен қонақтарына ұлттық дәстүрмен қызмет көрсететін ақсақалдар кеңестері өткізетін орын болмақ. Қайрат Рысқұлбеков саябағының ашылуына бәріміз үлкен көңіл ортақтасып отырмыз. Бұл саябақта атқарылған жұмыстар ересен. Бұның бәрі қай-қай жерде болмасын, қай республикада болмасын, қай жерде болмасын, оның мақтаналық нәрсе. Мұнан соң қонақтар мен жергілікті жұртшылыққа орталықта орналасқан 15-ші шағын ауданның жоспары таныстырылды. Еркебұлан Дауылбаев Шахристан базарының орнына салынатын тарихи мәдени кешенінің, одан соң тектұрмас кесенесі орналасқан аумақтың жоспарымен таныстырды. Әкімнің сөзінше, бұл мекендер алдағы уақытта адам танымастай күйген еді. Астана на свое 20-летие получила ряд новых объектов от регионов страны. В свой очередной день рождения наш город Тараз не остался в стороне и открыл аж 20 новых объектов. Один из них самый длинный в Казахстане фонтан. Длина его 220 квадратных метров. И вот даже я сейчас почувствовала эту водичку. Находится он прямо в центре Тараза на аллее Желтоксан Толкна. Архитектура его и современные технологии делают это место необычайно красивым. Реконструкция аллеи Желтоксан Толкыны была проведена с целью унификации и связывания объекта с парком Кайрата Рысқұлбекова. Здесь за короткое время построили каскадный фонтан, состоящий из трех самых длинных каскадов по республике. Первая волна от гейзера начинается с монументального МАФ-А86. Всего на фасаде фонтана были установлены фигуры барса, орла и единорога, которые являются символами независимости. Фонтан построили. Вот сегодня открытие. Приглашаем всех гостей, всех жителей города Тараза. Наконец-то достроили наш фонтан. Все прошло благополучно. Проработали более полутора месяца проработали. Ну, без трудностей не бывает. Были, конечно, трудности. Не успевали, было. Ну, а так-то все в общем порядке, все нормально. Он уникален тем, что он трехкаскадный, как бы здесь все идут, и водопады есть, фонтаны поющие, танцующие, цветные. Будет для людей, для жителей очень хорошее место погулять. Еще одно. Спасибо нашим администрации нашего города. Такого в нашей стране еще не было. 220 метров длиной фонтан первый раз построили в Казахстане. Таким образом потихоньку растем, цветем. Поздравляю всех казахстанцев, тарасцев. Я думаю, что есть чем похвалиться. В работе было задействовано более 50 человек. По словам строителей, такой фонтан удивит не только жамбылцев, но и гостей нашего региона. Кроме того, здесь посажено 120 деревьев, установлено 22 светильника, 48 мест и урны для мусора. Планируется поставить 4 батареи солнечного света, 10 штук смарт-скамеек, подключаемые к сети интернет. Эскиз самой аллеи проекта разработан ТО «Спектр Energy Group». Площадь ее составляет в ширину 20 метров, в длину половина гектара. Проект стоит 284 миллионов тенге. Было запущено, давно построили, было запущено. Сейчас открыли. Будете сюда приходить, развлекаться? Конечно, здесь кинотеатр «Родина» был когда-то летний. Я еще динозавров помню. Ну, ожидаем, ожидаем, включат, посмотрим. Это за город наш. А почему? Вот то, что он преображаться стал. Ну, мы, конечно, и раньше его любили. Но любим еще больше от того, что он преображаться стал. Ведь богом кудзякса. Мемна қала жақса, құтты болсын, өркендерің өлсін, азамат болсын, ел үшін қызмет етіндер. Басқа не дейін, бақытты болындар. Жақандыру заманында үлкен қазір Асқар Мырзахметовтің арқасында осында жақсылықта кетіп отырмыз. Жақандыру болып, бұнанда үлкен парк бұрында болмаған. Жақсы, осындай парк рызамыз, әкімге рызамыз. Башшыларға рахмет. Башшыларға рахмет. Осындай. Пенсионерміз. Ну и ходим, гуляем, отдыхаем, смотрим. Открываются такие объекты. А то, что вот именно за столько лет
впервые здесь Парк Победы открывается. Это прекрасно нашему губернатору. Кроме того, здесь также прошел фестиваль плова. Участие в нем принимало 8 ресторанов города. Все они готовили плов и делились секретами его приготовления. Ну да, я слышала, что на самом деле вы, мужчины, узбеки, готовят самый настоящий узбекский плов, он самый вкусный считается, да? А какой секрет приготовления? Секрету? Да, секреты. Ну, как обычно, масло хорошенькое обжарим, с первого это мясо закидываем, лук потом, после этого моркову, ну, то, что все. Вы очень много, говорят, мяса кладете, да, чтобы он был вкуснее, да? Вот здесь надо хорошенько обжарить надо мясо. Вот здесь сколько вообще по объему находится? Здесь 12 килограмм. 12 килограмм, угу. Понятно. А можно попробовать одну ложечку? Пожалуйста. Вы еще туда кладете перепелиные яйца, да? Да, вот это то, что есть там сверху. На самом деле очень вкусно. Это самый настоящий узбекский плов. Секрета нету плова. Угу. Просто душой надо готовить. Ага. Все тоже надо вложить, чтобы когда готовить. И тогда вкуснее получится. Тарасцы и гости города были в восторге от угощений, ярмарки, фестивалей и открытия фонтана, проведенные в одном месте. По их словам, это место станет поистине одной из главных достопримечательностей древнего города и замечательным местом отдыха его горожан. Поздравляю с праздником вас! Мы вот сегодня здесь, с нашей школой 23-й, пришли на такой замечательный праздник и были просто приятно удивлены такой красотой, какая здесь красота, какая организация праздника. Ой, плов, это вот ресторан «Зиравшан», молодцы, спасибо большое вам, ребята, прекрасные повара, прекрасная кухня, все замечательно и вообще все красиво. Енді көңілкі керемет көріп отырсын, аварайда керемет болып тұр. Тарас қаласыны көне қала дейді, Қазақстанда ең көне қала. Бүгінгі Тарас қаласының халықтарынан бүгінгі мейраммен құттықтаймын. Баламды бүгін алып шыққам, мейрамдасының керемет көңілкі, керемет әуен құтты болсын. Тараз қаласының бүгінгі туған күні. Бұл халықты қарасаңшы, қандай халықтар бүгін демалыс жасап жатыр. Қазір өзімді естіп жатырмын. Керемет ашулар бар. Бұдан кейін мен қазір тағанау 3-ші мөлтек ауданы Жеңіс паркіне барамын, баламды көрсетемін. Халық риза. Шахар аумағында алдымен түрленген саябақ жеңіседі. Мереке қарсаңында демалыс орны одан әрі түрлене түсті. Мұнда ерлік мемориалды кешенінде орналасқан тыл еңбеккерлеріне де арналған ескерткіштің ашылу салтанаты болды. Иә, жеңісті жақында туға тыл ардагерлерінің қосқан үлесі зор. Біздерге бақытты болашақ пен шуақты күн сыйлаған айбынды аталарымыз бен аналарымызға құрмет көрсету парыз бүгінде. Ал бұл ескерткіш тағзым іспеттес. Аталған нысанды ардагерлер Жәнібек Майқанов және Райса Оразалы ашып берді. Вспомнили тыловиков, открыли такой памятник шикарный. Детство, конечно, у нас прошло тяжелое, но сейчас живем хорошо, получаем пенсию. Я в таком возрасте в ансамбле «Дружба народов» участвую уже 22 года. В то время был девиз «Все для фронта, все для победы». И мы, начиная с малых детей, уже женщины, пожилые люди, все, кто мог хоть чуть-чуть что-то делать для фронта, мы делали. Мама моя шила постельное белье. Слов нет, и кругом и освещение улиц, и озеленение, и построены памятники. Это несравненно, конечно. Мы сюда приехали в 78-м году, лично мы сюда приехали на службу, мой муж приехал сюда. И когда, это что-то было, знаете, можно сказать, большая деревня была.
это с 78 года, вот и сейчас, это несравненно. Это не сравнить. Атом электростанциясындағы апаттың орын алғанына 32 жыл толып отыр. Көне қаланың төл меркесіне қосылған қуаныштардың бірі осы Чернобыль ардагерлерін арналған нысан. Айта кетейік, дүние жүзіндегі атом энергетикасы тарихындағы ең ірі жарылыстың зардабын жоюға қатысқан 800 мыңның 32 мыңы қазақстандық болған. Ал апатты ауыздықтауға 1200 жамбылдық жерлестеріміз барған. Осындай ерліктер мен өнегелі істер бүгінде жастарға өнеге емес пе? Ал бұл қаһармандарды еске салып отыратын ескерткішті бүгін Чернобыль ардагері Бақытжан Әшірбаев ашып берді. Білімді, дана, дара жастар өсіру үшін ардагерлеріміз үлкен қызмет жасап, тәрбиелік мәні бар жұмыстарды бірге атқаруымыз керек. Жылдағы жолдауында экономикалық игілігіміз артқан сайын ел үшін отанның қызмет жасаған азаматтарымыздың елеулі еңбектері естен кетпейді. Біз оларды ұмытпаймыз деген жолы елбасының жолдауын іске асырып жатқандарыңызға мыңда бір рахмет. Құдай өзі бере жатар жауыздықтың жазасын. Қыранерлер, ардагерлер, сендер түгіл тазасың. Қасқыр мінез қайсар жандар жалап жазған жарасын. Жандарыңның жараларын қаймықты бар жазатын. Сендер бірақ отан үшін оққа тостың кеудеңді. Ерлігіңді, өрлігіңді ел көрді. Бірге аттанған бауырларың жер жастанды, жерленді. Жебейді олар әруағымен сендерді. Сендер көкке сіңіп кеткен нұрсыңдар, туған жерге қайтпай қалған қыршындар. Бұл Ауған соғысына қатысушыларға арналған ескерткішке жазылған Бақытбек Смағұлдың сөзі. 20 нысанның ішінде бұл ескерткіште бар. Ауған жерінде 10 жылын от пен оқтың астына өткізген кеңес әскерлерінің біз үшін орны бөлек, өйткені солақай саясаттың салдарынан Ауғанстан жеріне Жамбылдан 2000-нан астам жерлесіміз аттанғанды. Олардың 71 мыңға жуығы оралмаған. Ендігі міндет ел ерлерін еске алу. Мұны қандай нәрселер істеліп жатыр? Қандай ескерістер көтеріліп жатыр? Біз тарихсыз тарихты қалыппыз, тарихымыз терең. Жамбыл бабамызға, бауырымызға, бауыржан момышұлы бабамызды мына ескерткім ерге алып келгеніне мен тікелей әкімге рахмет айтамын. Жерде Ауған соғысының ардагерлері мәңгілік памятник тұр. Ауған соғысының ардагерлері біздің борышымыз, енді осы соғысты болды ма, жастары тәрбиелеп, отан сүйгенде тәрбиелеп, еліміздің кең байтағы тұтас болсын, көп ұлттық еліміз тату болсын. Бүгін Үшбұлақ жағалауына аққу қонды, халық оралды. Өйткені бұл каналдың жағалауы тіптен жаңа қалыпқа келді. Ұзындығы 72 метр болған көпірге жарық келгелі енді тұрғындар қорықпайтын болдық деп отыр. Ал су айдыны 60 метрге кеңейді. Сондай ақ дәл қала күніне орай каналға карп балығы жіберілді. Жағалауда демалыс орындары, спорттық балалар алаңы орналастырылды. Сондай ақ көркейген қаланың тұрғындары енді катамаран арқылы суда жүріп демалатын болады. Бұл да көркейген қаланың бетке ұстар бір бейнесі. Осындай керемет нысаналарды көзіміздің қарашығында сақтауымыз керек. Сондықтан осы сіздерге айтатыным, осыны бір жақсылап, ұқыптап ұстасақ, шетелден келген, сырттан келген қонақтарға мақтанышпен көрсететін көп нысандар ашылып жатыр. Меніңше әлі қарай жаңа біз неден көрдік, әрі қарай көп тіршіліктер істелінетін түрі бар. Соның бәріне куәгер болайық. Қала күні құтты болсын. Сондай ақ бейбітшілік аллеясына да алғашқы талдар отырғызылды. Облыс әкімі Асқар Мырзахметов бақтағы алғашқы талды ниеттене орнатты. Ауданнан келген өкілдер мен ардагерлер мұнда өз көшеттерін егіп, аллея көркеюіне үлес қосты. Табиғатты сақтап қалуымыз, оның болашақ ұрпаққа жетуі, оның біздің кейінгі келер ұрпаққа да беретін жемісі болсын деп, мына үлкен сіздердің мектептеріңізде, жаңадан ашылған мектептеріңізде өзінің өзінде астарлы әңгімелер жатқандығын атап өткім келеді. Тараздың туған күнінде жамбылдық жас жеткіншектерді аянып қалмады. Жасыл желекті қаланы одан әрі абаттандыру көркейту мақсатында менің атаулы ағашым атты жастар акциясы өтті. Еркін пікір жастар қоғамы бірлестігі мұрындық болған шара қаламыздың 5 мектебінде ұйымдастырылды. Акцияға 500-ге жуық ерікті жастар қамтылған. Онда бас аяғы 250-ден астам тал отырғызылды. Оның ішінде терек, мальва, туя секілді экологияға пайдасы зор ағаштар да бар. Жобаның басты мақсаты өскелең ұрпақты табиғат анасын аялауға шақыру, жастарды еңбек тарту. Сонымен қатар сүйікті шаһарымыздың көркеюі мен таза қала атануына үлес қосу. Ұйымдастырушылардың айтуынша аталған шара жастардың сүйікті шаһардың туған күніне тартуы болмақ.
Экологиялық проблемаларға осы ағаш егу арқылы қарсы тұру жастардың бойында ұлтжандылық, мына отанға деген сүйіспеншілігін арттыру мақсатында бүгінгі акцияны өткізіп отырмыз. Акция жалпы қаланың 5 мектебінде өтіп отыр. Мақсаты сол, жастарға өзінің туған жеріне деген сүйіспеншілігін арттырып, оларды мына қоғамдық жұмысқа белсенді тарту, жалпы бір шетінен жастардың атынан қала күніне Тараз қаласына біздің тартуымыз. Президент саябағында аудан мен қала өнерпаздары өз өнерлерімен шаһардың шырайын келтіріп тұр. Кеште халықтың қарасы қалын. Жиналған жұртшылыққа өнерпаздар өз өнерлерін ортаға салуда. Қала мерекесіне орай Жамбыл, Сарысу ауданы және жоғарғы оқу орындарының көркем өнерпаздары мерекелік концерт өткізді. Бұл жолы артистер туған елге арналған әндері мен күйлерін тарту етті. Көрермендердің ықыластары өнерпаздарға ерекше. Күмбірлеген күй әсем әуеннен басқа артистер көрермендерге викториналық сұрақтар қойып ойын өткізді. Оған қоса қолөнер шеберлерінің туындылары халыққа ұсынылды. Өңірге келген қонақтар шаһар мерекесіне өз құттықтауларын айтты. Бүгінгі мерекелеріңіз құтты болсын. Қаламыз өркейіп, өсе берсін. Біз Тараз қаласында тұрғанымызға өте қуаныштымыз. Қала күні өте тамаша. Праздничной обстановке горожане отмечают день рождения своего города. Имея историю более 2000 лет, Тараз буквально преображается на глазах. Овеянный легендами, обладающий притягательной силой, Тараз выходит на новый уровень своей истории. А что будет записано на страницах этой истории, зависит только от нас. С днем рождения, любимый город! С днем рождения, Тараз! Түрлен күлден туған өлкем Таразым. Бүгінгі мерекелік хабарымыз осымен тәмәм. Қала күні құтты болсын, ел аман жұрт тыныш болсын. Жет-жет арнасымен бірге болыңыздар. Беретін жақсы жаңалығымыз көп болғай.